Павлодар қаласында мектеп оқушысы ұстазы мен сыныптасын пышақтады. Полиция күдіктіні қамауға алды. Қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары басталды. Ал зардап шеккендер шұғыл түрде ауруханаға жеткізілді. Тиісті медициналық көмектер көрсетіліп жатыр. Полиция Павлодар қаласы мектебінің оқушысын ұстады. Ол сыныптасына сондай-ақ мұғалімге пышақ салған. Осы факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі уақытта қажетті тергеу әрекеттері жүргізілуде. Тергеу мүддесі үшін басқа ақпарат жария етілмейді.